Елде тұрғын үй саудасы бәсеңдеді. Ақпан айында 30 мыңнан астам мәміле жасалған. Бұл қаңтар айындағы көрсеткіштермен салыстырғанда 4%-ға аз. Әсіресе Алматыда сұраныс күрт төмендеді. Бұған не әсер етті? Тілшіміздің материалынан көрейік. Елордадан Алматыға көшуді көптен бері армандап жүргендердің бірі Еламан. Бірақ соңғы оқиғалардан соң жас жігіт бұл ойынан айнып қалды. Жалақысы жақсы жұмыс туралы ұсыныс түссе де астаналық азамат Алматыға кетуге асықпайтынын айтады. Бәріне себеп сейсмикалық жағдай. Еске салайық, 25 қаңтар мен 4 наурызда Алматыда 5 балдық жер сілкінісі болды. Очень давно хотел туда перебраться. Мен Алматыға көшуді бұрыннан армандайтынмын. Биыл жазда осы жақтағы пәтер сатып, анаммен бірге сол жаққа ауысуды жоспарлағанмын. Бірақ жер сілкінісінен кейін ойымнан айнып қалдым. Жер асты дүмпулері бірнеше рет қайталанғаны қорқытты. Әзірге Астанада қалам. Ақпанда Алматыда баспана саудасы бәсеңдеп 22%-ке қысқарды. Тұрғын үй сату мен сатып алу бойынша 6,5 мың келісім шарт жасалған. Ал бір ай бұрын көрсеткіш 1,5 мыңға көп болған. Статистикаға сай 8 жылда бірінші рет мегаполистегі баспана саудасы мен жалға беру бағасы қатар төмендеді. Биіктігі 9 қабатты үйлерді біз алдағы 6 айда шаршы метр құнының төмендейтін байқаймыз. Онда пәтерді арзанырақ сатып алуға болады. Өйткені олар сейсмикалық белсенділікке төтеп бере алмауы мүмкін. Сондықтан қазір осындай пәтерлерді көптеп сатып жатыр. Бірақ мұндай дүрбелең уақытша құбылыс екенін ескеру керек. Мұндай сауда алдағы 1-2 ай сақталар. Содан кейін сатып алушылар да, сатушылар да тыныштала бастайды. Мұндай аномальды ұсыныстар болмайды. Алматы үлкен мегаполис. Шахарға жан жақтан баратындар өте көп. Жер сілкінісіне байланысты тұрғын үй саудасының бәсеңдеуі уақытша құбылыс, дейді сарапшылар. Сайып келгенде алдағы 3 жылда пәтерлер арзандамайды. Бұған құрылыс материалдарының басым бөлігі импортталатыны себеп. Тасымал шығыны тұрғын үй құнына қосылады. Бұдан бөлек, елдегі демографияның өсуі де жыл сайын тұрғын үйлерге сұранысты арттырып келеді. Ғазиза Мұхамеджанова, Гүлдана Байғажанова, 24 KZ.